Қайырлы күн. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз электролиз. Сабақ мақсаттары: электролиз, электрод, балқыма электролизі, ерітінді электролизі, Фарадей заңы. Электролиз электролиттердің балқымада және су ерітіндісінде электр тоғы әсерінен электродтарда жүретін тоту-тотыстану процестері. Яғни электролиз процесі электролиз ваннасы деген құрылғыда жүреді. Ол зертханалық жағдайда қарастыратын болсақ, оның схемасы мына формада болады. Яғни бұл көп жағдайда пластикалық шыны болады. Оның беткі қақпағы, бұл қақпағында екі электрод жабысқан болады. Яғни плюс электрод және теріс электрод. Теріс зарядталған біз катод, оң зарядталған анод деп аталады. Яғни біздің электролит ваннамызға ерітінді құямыз, электр тоғын жібереміз. Яғни электр тоғы арқылы бізге белгілі бір мөлшерде электр тоғы өтіп отырады. Яғни біздің электролиттердің электр тоғы әсерінен ерітіндіміз, электролитіміз электр тоғы, сырттан келіп жатқан электр тоқтың әсерінен мына біздің оң және теріс зарядты электродтарымыздың үстінде электрон алмасып жүре бастайды. Катодқа электродтар қонады, анодтан электродтар бөлінеді. Яғни осы арқылы біз жалпылама тоту-тотыстану процестері жүреді дейміз, электрон алмасы. Енді электрод және катод пен анодқа нақтырақ тоқталатын болсақ, электрод электр тоғы жүретін тоту және тотыстану процестерін атқаратын бағана. Жағайттығы ол дегеніміз бізде мынандай бағана түрінде болады. Біреуі оң зарядты, біреуі теріс зарядты. Енді теріс зарядталған тотықстану процесі жүретін электродты біз катод дейді. Тотықстану тотықтырғыш, яғни электрон қосып алу, электронды қосып алады. Оң зарядталған тоту процесі жүретін электрод анод деп аталады. Тоту тотықсыздандырғыш, яғни тотықсыздандырғыш электрон беру деген сөз. Сонда мынауымыз бізде оң зарядталған болса анод деп аталады, теріс зарядталған болса катод дейді. Анодтан электрондар катодқа өтеді. Яғни катод электрон қосып алады, анод электрон береді. Әрі қарай келесі біз өтеміз балқыма электролизі. Біз айтып отырық, электролиз жалпылама су ерітіндіде және балқымадағы электр тоғы әсерінен тоту-тотыстану процесінің жүруі. Сонда біз екі түрлі жағдайда электролизді қарастырамыз. Балқымадағы электролизі, су ерітіндідегі электролизі. Балқымадағы электролизге ең бірінші мысал ретінде біз оксидтің балқымасының электролизін қарастырамыз. Оған біз алюминий оксидін қарастырайық. Алюминий оксидінің балқымасы криолиттің әсерінен ол иондарға ыдырайды. Криолит дегеніміз катализатор ретінде жүр. Бұл криолит деп аталады. Енді бұл алюминий катионына және алюминат тұзының қалдығына ыдырайды. Диссоциациялану және ассоциация деген екі процесс, қайтымды процесс екенін білеміз. Енді бізде бұл катодқа оң зарядтылары келеді деп айттық. Олай болса алюминий 3+-тен ол алюминий 0-ге ыдырайды. Тотқа тиян. Нәтижесінде бұл 3 электрон қосып тотықсызданады. Енді анодта бізде алюминий O3, 3- оттекті қалдық болғандықтан бұл жерде тотығып оттек газ бөлінеді және алюминий тотығады.
Теңестірейік. Оттегіміз 2 қоямыз. Оттектің алдына 3 қоямыз. Сонда 6 оттек болды. Алюминий 2, мұнда 2 қоямыз. Бұл жерде оттек 0 дәреже, алюминий 0, 3 минус ион мынауға. Сонда біреуі 3 электрон беретін болса, екеуі 6 электрон береді деген сөз. 6, 3, 2, 1. Электрон қосып алатын болса, бұл тотықтырғыш. Ал процесс тотықсыздану. Электрон беріп жатыр, тотықсыздандырғыш, процесс тотығу. Енді алюминий 3 плюске 2 көбейтейді, сонда 2 алюминий 3 плюс қосылған 2 алюминий O3 3 минус. Сол жақ реагенттерін жазып алдық. Бағдарша, стрелка. Енді алюминийді 2 өтеміз. 2 алюминий плюс 1-ге өтесін 3 оттек газы 2 алюминий. Енді екеуін қоссақ, алюминий мен алюминий O3, ол бізде алюминий 2 O3-ті береді. Біреуі алюминий 2 O3-ті береді, ал бізде екеу, олай болса 2 алюминий O3 балқымасы электр тоқ әсері, яғни электролиз десек, электр тоғын әсерінен бізде не пайда болады? 2 алюминий плюс 2 алюминий. 4 алюминий. Алюминий бізде катодта бөлінді. Олай болса, бұған катод деп жазып қоямыз. Плюс 3 оттек газы бөлінді. Бұл анодта. Олай болса, анод деп жазып қоямыз. Реакциямыз тең бе? Алюминий 4, алюминий 4. Оттек 6, оттек 6. Реакция тең. Алюминий оксидінің балқымасының электролизі дәл осылай жүреді. Енді әрі қарай біз сілтінің балқымасының электролизін жазамыз. Екінші, натрий OH балқымасы. Бұл біріншіден ионға тірейді. Натрий плюс OH минус деген. Әрі қарай катодқа және анодқа. Катодқа плюс келеді дедік. Натрий плюстен натрий 0-ге тотықсызданады. Ол үшін бір электрон қосып алды. OH минус. Бұл оттекті болғандықтан бізде тағы да оттек бөлінеді. Плюс су. Бұл 4 еселесек, 2 еселесе реакция тең. Мыналарда ион емес, бұлар молекула болғандықтан тек қана OH минус ион. Олай болса, 4 электрон береді. 4-те 1. Бұл тотықтырғыш. Тотықсыздану. Мұнда тотықсыздандырғыш. Тотығу. Электрон алды, электрон берді. Енді 4-ті натрий плюске көтеміз. 4 натрий плюс қосылған 4 OH минус. Бағдарша стрелка. 4 натрий 0 плюс оттек газы плюс 2 су. Енді натрий плюс пен OH, ол бізде натрий OH деп береді. Ал бізде 4 еселенген. Олай болса, 4 натрий OH балқымасы электролиз дегенде электр тоғын әсерінен 4 натрийге, бұл катодта жүрді. Олай болса, натрий катодта бөлініп жатыр. Плюс O2 газы, ол анодта. Плюс 2 су. Су ертіндіде қалады. Енді теңестірейік.
4 натрий, 4 натрий, 4 сутек, 4 сутек, оттек, төртек, оттек, төртек. Реакция тең. Олай болса, сілтінің балқымасының электролизі дәл осылай жүреді. Әрі қарай біз қышқылға көшеміз. Қышқылдың екеуін жазамыз. Егер оттекті қышқыл қалдығы болатын болса, біреу оттексіз қышқыл қалдығы. Енді біз оттексіз қышқыл қалдығын бар қышқылды жазайық бірінші. H хлор. Бұл иондарға ыдырайды. H плюс және хлор минус деген. Катод. Катодқа бізге H плюс келеді. Ол H2 дейін тотықстанады. 2, сонда 2 электрон қосып алады. Анодқа минус келеді дедік. Хлор минус, хлор 0-ге дейін. Яғни хлорда тоже молекула күйінде болады. Екеу теңестіру үшін 2 өтеміз. Минус 2 электрон. Сонда 2, 2, 1, 1 дейміз. Бірді 2H плюске көйтеміз. 2H плюс, плюс 2 хлор минус, H2, 0, плюс хлор 2, 0. H плюс пен хлор минус бізде H хлорды береді. Сонда 2 еселенген. 2 еселенген H хлор балқымасы. Оны электролиз десек. H2 газы катодта бөлінді. Плюс хлор 2 газы анодта бөлінді. Оттексіз қышқыл қалдығы бар қышқылдар дәл осылай балқымасы электролизге ұшырайды. Енді төртіншісі біз оттекті қышқыл қалдығы бар қышқылды қарастырайық. Оған мысалға HNO3. Ол ионға ыдырайды. H плюс NO3 минус. Катодқа оң зарядты сутек келеді. Сутек катионы. Бұл сутек молекуласына шейін тотықстанады. 2 еселейміз, сонда 2 электрон қосып алды деген сөз. Анодқа NO3 минус деген келеді. Оттекті болғандықтан оттек газы бөлінеді, және NO2 газы бөлінеді. Бұған 2 еселейміз. 6 оттек, мұнда 2 қоямыз, сонда тең болды. Бұл 2 электрон береді. Сонда 2 электрон қайдан шықты? Оттектікі 0, манкіден 0. Сонда 0,0 молекула, мұнау минус. 1 минус, алдында 2 бөтес, 2 минус, сонда 2 электрон берді. 2, 2, 2 қысқарады, 1-де 1. Сонда 2H плюс қосылған 2NO3 минус, енді стрелканы жазамыз. Оң жақта алар жазамыз. H2 бөлінді. Хлор, оттек 2 кешіріңіздер, O2 бөлінді, және 2 плюс NO2 газы бөлінді. Енді HNO3, ол бізде H плюс пен NO3 минус, ол HNO3-ті береді. 2 еселенген HNO3 балқымасы. Оны электролиз десек. Электролиз. Катодта сутек. Анодта оттек. Және NO2 газы бөлінді. Реакция тең. Оттекті қышқыл қалдығы бар қышқылдардың балқымасы осылай электролизденеді. Әрі қарай тұзды электролиздейміз. Тұзда бізде оттекті және оттексіз деп қарастырамыз. Егер оттексіз қышқыл қалдығы бар болса тұзда, мысалға натрий хлориді балқымасы натрий катионы мен хлор анионына ионға ыдырайды. Нәтижесінде катодқа оң зарядты натрий тотықстанып 1 электрон қосылды деген сөз. Анодта
хлор минустан хлор 2-ге айналды. Теңестіреміз 2-ге көбейтесіз. 2 электрон берді. 2-де 1. 2-ні натрий плюске көбейтеміз. Сонда 2 натрий плюс шығады. Тағы стрелканың сол жағында 2 хлор минус бар. Стрелка 2 натрий 0, хлор 0. Енді натрий плюс пен хлор минусты қоссақ, натрий хлор береміз. Ол 2 еселенген сонда. 2 еселенген натрий хлор балқымасы электролизу, яғни электр тоғын беру. Электр тоғын әсерінен 2 натрий, бұл катодта натрий бөлінсе, хлор газы анодта бөлінеді. Қышқыл қалдығы оттексіз болатын тұздардың балқымасы электролиздегенде дәл осылай жүреді. Енді оттекті қышқыл қалдығы бар тұз қалай электролизге ұшырайды? Яғни оған мырыш нитратының балқымасын қарастырамыз. Ионға ыдыратамыз. Мырыштың 2+ және 2NO3 минуске ыдырайды. Катодта катод минус болғандықтан оған плюс иондар келеді, катиондар келеді. Яғни мырыштың катионы мырыштың өзіне 0-ге дейін тотықстанады. Нәтижесінде бұл 2 электрон қосылады. Анодта ол оң зарядты болғандықтан оған теріс зарядтылар келеді. NO3 минус. Бұл оттекті болғандықтан оттек газы бөлінеді және NO2 келеді. Теңестіру үшін 2 көбейтеміз, 2 көбейтеміз. 2 электрон береді. Олай болса 2, 2, 1, 1. Мырыш 2 плюс қосылған 2 NO3 минус. Мырыш 0 плюс оттек және 2 NO2 газы. Мырыш 2 плюс пен 2 NO3 минус ол бізде мырыш нитратының балқымасын береді. 2 балқымасы электролиз дегенде, электр тоғын бергенде катодта мырыш плюс оттек анодта бөлінеді және NO2 газы бөлінеді. Бұл оттекті қышқыл қалдығы бар тұздардың балқымасының электролизі. Енді біз балқыманы біттік. Ары қарай біз ерітіндінің электролиздерін қарастырамыз. Ерітінді электролизін қарастырмас бұрын біз екі түрлі процесті қарастырамыз. Яғни, бірінші А. Катодтық процесс, катодта жүретін процесті қарастырамыз. Екіншісі Ә. Анодтық процесс, анодта жүретін процесті қарастырамыз. Оны жеке-жеке жазамыз қазір, сол арқылы түсіндіреміз. Енді ең бірінші катодтық процесті қарастырамыз. А дейік. Катодтық процесс. Катодтық процестің өзін үш жағдайға қарастырсақ болады. Бұл жерде біз катод деген плюс катиондар болғандықтан, ал катиондар бізде металдар. Сол себепті катодтық процесті айтқан кезде Бекетовтің қатарына көңіл бөлеміз. Бекетов қатары бойынша литий мен бериллий арасындағы металдар, бұлар катодқа барғанда, бұл металдарыңыз, яғни литий мен бериллий арасы тотықсызданбайды. Оның орнына бізде су, ерітінді, яғни біз ерітінді деп айтадық, ерітінді болса, плюс су бар деген сөз. Біздің электролитімізден бөлек су бар.
Яғни металлымыз катодтық процесте егер катионымыз литий мен бериллий деген металдар арасы болатын болса, ол кезде катодқа бұлар қонбайды. Нәтижесінде су тотықсызданады. Су электролизге ұшырайды. Нәтижесінде бізде сутек газы бөлінеді және OH минус ерітіндіге көшеді. Теңестіретін болсақ, 2 еселесек, 2 еселейміз. Сонда 2 электрон қосып алады деген сөз. Ал мынау литий мен бериллий арасы. Бұл катиондар ерітіндіге көшеді. Ерітінді дейді қойық. Енді екінші катодтық процестегі Бекетов қатарындағы келесі металдарды қарастырамыз. Алюминий мен қорғасын арасы. Бұл кезде металда және суда электролизге ұшырайды. Металл тотықсызданады, электрон қосып алады және суда электролизге ұшырайды. Нәтижесінде сутек газы бөлінеді. Егер алюминий мен қорғасын арасындағы металл ерітіндінің қандай да бір электролиттің ерітіндінің құрамында болатын болса, ол кезде катодта металда суда электролизге ұшырап, металдың өзі катодқа жабысады және сутек газы бөлінеді. Енді үшінші жағдай мыс пен алтын арасы пассив металдар болса, ол кезде катодқа металл барады. Бірінші жағдайда металлымыз ерітіндіде қалып қояды, оның орнына су электролизге ұшырап, сутек газы бөлінеді. Екінші жағдайда алюминий мен қорғасын арасында осы металдарыңыз катодқа барады, плюс суда электролизге ұшырап, сутек газы бөлінеді. Үшінші жағдай пассивті металдар. Пассивті металл мыс пен алтын аралығындағы металдар болатын болса, олар катодқа автоматты түрде барып, өздері тотықсызданып, металл бөлініп шығады. Су электролизге ұшырамайды бұл жағдайда. Енді анодтық процесті қарастырамыз. Катодтық процесс 3-ке жіктедік, енді анодтық процесс 2-ке жіктеледі. Біріншісі, егер анод дегеніміз қышқыл қалдығы жайлы айтып жатыр, олай болса, қышқыл қалдығымыз бізде оттекті болғанда және оттексіз болғанда. Оттекті болғанда біздің анодқа оттекті болғанда су электролизге ұшырайды. Нәтижесінде оттек бөлінеді және сутек катионы ерітіндіге түседі. Нәтижесінде бізде 4 электрон беріледі. Егер оттекті болатын болса, оттек құрамында болатын болса, оттек бөлінеді всегда анодта. Яғни су электролизге ұшырайды деген сөз. Егер оттексіз болса, қышқыл қалдығымыз өзі анодқа өзі келеді. Мысалы, хлорды алатын болсақ. Анод всегда электрон береді. Яғни, егер оттекті болатын болса, мысалға, ол сульфат, нитрат деген секілді қышқыл қалдықтар болатын болса, бұлар ерітіндіге өтеді, ал анодқа су келеді де оттек газы бөлініп шығады. Егер оттексіз болатын болса, қышқыл қалдығы, мысалға, фтор, бром, хлор деген сияқты тағы басқалары. Бұл кезде оттексіз қышқыл қалдығы анодқа барып, сәйкесінше газ бөлініп шығады. Енді мысалмен түсіндірейік. Мысалға, натрий хлор ерітіндісін қарастырайық. Натрий хлор ерітіндісі. Бірінші иондарға жіктейміз. Ажырататын болсақ, натрий плюс, хлор минус.
Ерітінді болғандықтан бұның құрамында су бар. Суды да яғни иондарға ажыратамыз. Ионға ажыратып алдық. Енді катодқа натрий бірінші топқа жатады. Жаңағы катодтық процестің біріншісі литий мен бериллий арасында. Ол кезде натрий катодқа бармайды. Катодқа бізде су барады. Натрий ерітіндіге кетеді. Олай болса, су электролизге ұшырайды. Нәтижесінде сутек газы және де OH бөлінеді. 2 электрон қосып алды. Енді анодқа келейік. Анодта бізде қарайтын болсақ, хлор оттексіз қышқыл қалдығы болса, өзі келеді деп айтқанбыз. Береді. Яғни бізде 2 су қосылған 2 хлор минус сутек бөлінді, плюс хлор бөлінді, және 2 OH ерітінді де бар. Енді судың бірінші хлор минус деген ол натрий хлорда бар. Натрий хлор ерітіндісі плюс бұл 2 дейді. 2 натрий хлор ерітіндісі. 2 су. Электролиз дейміз. Катодта сутек бөлінді. Хлор газы анодта бөлінді. Енді плюс біз айттық, мына натрийіміз ерітіндіге кетеді деп айттық, ерітіндіге. Мынаяқта OH та ерітіндіге кетеді. Сонда OH пен натрий екеуі біріксе, 2 натрий OH пайда болады. Бұл ерітіндіде. Сонда натрий хлор ерітіндісінің электролизі кезінде бізде сутек газы катодта бөлінеді, хлор газы анодта бөлінеді, натрий OH ерітіндіде қалады. Енді бұл бізде оттексіз қышқыл қалдығы болған кезде қарастырдық. Енді оттекті болса, оған купрум С4 ерітіндіні қарастырдық. Ерітінді болғандықтан бұда да су бар дедік. Су иондарға ажырайды. Катодқа қараймыз. Мыс пассивті. Сол себепті үшінші жағдайын қарастырамыз. Үшінші жағдайында айтамыз. Катодқа пассивті металдың өзі барады. 2 электрон қосылады. Анод. С4 оттекті болғандықтан су электролизге ұшырайды. Оттек бөлінеді. H плюс 4 еселейсіз, 2 еселейсіз. Сонда 4 электрон берді. 2, 1. Енді көйтесіз 2-ні купрумға. 2 купрум 2 плюс 2 су. 2 купрум плюс O2 4 H плюс. Енді купрум 2 плюс дегеніміз бізде купрум С4. 2 купрум С4 ерітіндісі плюс 2 су электролиз. Электролиз кезінде 2 купрум катодта плюс O2 газы анодта, ал ерітіндіде H плюс бар. Міне біздің айтқан H плюсіміз және SO4. H плюс пен SO4-ті қосатын болсақ, бізде 2H2 SO4 пайда болады. Бұл ерітіндіде. Сонда купрум С4 ерітіндісін электролиз дегенде катодта мыс бөлінеді, анодта оттек газ бөлінеді, ерітіндіде H2SO4
жүреді. Енді келесі Фарадей заңдарына тоқталайық. Фарадей жалпы осы электролиз процесін қарастыра отырып, Фарадей негізгі екі заң ашқан. Бірінші заң айтады, электродтарда бөлінетін заттардың мөлшері электролит ерітіндісі арқылы өтетін электр тоғының мөлшеріне тура пропорционал. Яғни бұл жерде электр тоғы деп, ол заряд жайлайтып жатыр. Олай болса, біз айта аламыз. Формула бірінші не бойынша? Электрохимиялық эквивалентке тура пропорционалдың көбейтеміз. Электр тоғы дегеніміз біз заряд жайлайтып жатырмыз. Q бізде заряд, ол кулон өлшем К деген ол бізде эквивалент, электрохимиялық эквивалент өлшем бірлігі килограмм кулонға. Енді бірінші заң бойынша бірінші формуламыз былай деп қарастырсақ. Енді бізде тағы бұны түрлендіре аламыз. Заряд дегеніміз ол тоқпен уақыттың көбейтіндісіне тең дейміз. Олай болса, бұны түрлендіреміз. Мынадан ары қарай түрлендірсек, М тең К көбейтілген ИТ. Бірінші заң бойынша осындай формулаларды қарастыра аламыз. Екінші заңы, әртүрлі электролиттердің ерітінділері арқылы өткен электр тоғының бірдей мөлшерлері олардың химиялық эквивалентіне пропорционал. Эквивалент дегеніміз К деп айттық. Олай болса, К тең болады М бөлінген N көбейтілген F. Екінші заң бойынша формула мінекей. Енді бұны ары қарай түрлендірейік. Мына К дегенімізді мына формуланы орнына қоятын болсақ, масса К дегеніміз М бөлінген N көбейтілген F көбейтілген ИТ. Яғни екі формуланы түрлендіріп тұрдық, бір-біріне қосып тұрдық. Немесе мынаны біз былайынан жаза аламыз. М тең малярлық масса көбейтілген ИТ бөлінген NF. Бұл жерде N деген бізде электрон саны, яғни валенттілік биік ортада жүрген берінген электрон саны. F деген Фарадей тұрақтысы, ол 96500 кулонға тең. Яғни бұл тұрақты сан. М деген малярлық масса. Енді жалпылама Фарадей заңына байланысты осындай формулаларды қорыта аламыз. Дәл осы заңға байланысты бір есеп шығарып көрейік. Электролит арқылы күші 5 ампер тоқ өткізгенде 10 минут ішінде электролиттік ваннада 1,2 грамм эквивалентті металл бөлінді. Металдың салыстырмалы атомдық массасын табыңыз. Ол үшін бірінші біз берілген жазайық. Тоқ 5 ампер, уақыт 10 минут. Бұл жерде есептеуге жүргізген кезде всегда біз минутты секундқа айналдырамыз. Сонда 600 секунд бар. Масса металдікі 1,2 грамм. Екі валентті дейді. Олай болса, N-іміз 2-ке тең. 2 электрон 2 орта жүрді деген сөз. Айтады. Оның массасын табыңыз дейді. Малярлық массасын. Масса MIT бөлінген NF деген формуладан біз түрлендірейік. Малярлық массаны табу үшін массаны N-ге F-ке көбейтіп бөлеміз I-ға. Яғни осы формуланы түрлендіріп алдық. Ары қарай орнына қояйық. М бізде масса 1,02 грамм, N дегеніміз 2, F ол Фарадей тұрақтысы 96500 кулон, I дегеніміз бізде 5 ампер, уақыт 600 секунд.
Енді осыны есептеп жіберейік. 1,02-ні көбейттік 96.500-ге, көбейттік 2-ге, бөлеміз 600-ге және 5-ге. Шығады 65. 65. Бұл бізде металымыз мырш деген металл болып тұрсында. Жауабы мырш болады. Келесі слайдта бізге үй тапсырмасы берілген. Үй тапсырмасына 2 есепке қарастырылған. Осы электролиз тақырыбы бойынша ерітіндідегі электролиздерге қатысты анодтық және катодтық процестерді ескере отырып, осы 2 есепті шығарасыздар.